Жыл басынан бері отырар аудандық ішкі істер бөліміне малы ұстағанның қолында тістегеннің аузында кеткен бірнеше азаматтан арыз түскен. Соңғы рет қаңтардың үші күні жеті бас ірі қара малым жоғалды деп ауылдың 58 жасар тұрғыны шағымданады. Дерек бойынша жергілікті полицейлер жедел іздестіру шараларын жүргізді. Күдікті ретінде жұмыссыз 4 тұрғын қолға түсті. Тергеу барысында мал ұрлығымен айналысуды әдетке айналдырған топ төрт түліктің жайылымға иесіз шыққан кезін бақылап, арам пиғылдарын іске асырып отырған. Ұрлағанын сол маңдағы базарда саудалаған, қалғанын өз қалауларынша қажеттіліктеріне жұмсаған. Күдіктілердің жәбірленушілерге келтірген жалпы шығыны 3 миллион теңгеге жуықтайды. Ұрлық дерегі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабына сәйкес күдіктілердің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Олардың 5 мал ұрлығына қатысы бар екені анықталды. Күдіктілер қамауда, тергеу жүргізіліп жатыр, ал ұрланған 20 бас ірі қара малды полицейлер өз иелеріне қайтарды.